14 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Ассаламу алейкум, көз қарақты көрермен. Арнада елге қызмет хабары және оның жаңа тізгіншісі мен Жомарт Есқара. Біз бүгін Жамбыл облысы орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі инспекциясының жұмысын саралап көрмекпіз. Ендеше арнадан алыстамаңыз. Кезекті хабарымыздың басында ең алдымен мекеме басшысымен бетпе-бет жүздесуді жөн көріп, жеке кабинетінің есігін қақтық. Басшы орнында екен. Құрметті көрермен, біз дәл қазір мекеме басшысы Баймақан Қалмұханұлының жеке кабинетіндеміз. Аға, жалпы мекеме қандай қызметтермен айналысады? Біздің мекеме негізі мынау орман шаруашылығы заңдылықтарымен, мына жануарлар дүниесі заңдылықтарын, табиғат негізі табиғатты қорғау ғой біздікі. Соның осы заңдардың жүзеге асыруын қадағалайды және осындағы орналасқан орман шаруашылығы мекемелері жануарлар дүниесі мекемелерінің жұмысын қадағалауды жүзеге асырамыз. Әрмен қарай сауалымыздың бағытын мекеме қызметкерлеріне бұрдық. Мұнда қанша қызметкер, қанша бөлім барын және олар немен айналысатынын анықтап көрдік. Біз қазір мекемеде барлық жұмыстар оңтайландырып, қазір мекемеде бір басшысы, 8 маман жұмыс істейді. Бізде 2 бөлім жұмыс істейді. Бірі орман шаруашылығы бөлімі, екінші жануарлар дүниесі бөлімі. Қызметкерлеріңіздің барлығы орнында ма? Қызметкерлеріміздің бүгін 4 адамы командировкада. 5 адам командировкада. Іс-сапарда. Сұхбаттан соң Баймақан Қалмаханұлы қызметкерлермен жеке таныстырып бөлімдерді көрсетті. Байқағанымыздай қазіргі сәтте көп жұмысшы іс-сапарда болып шықты. Шаруашылық жануарлар дүниесі бөлімі. Мұнда қанша қызметкер істейді? Бұл жерде 4 қызметкер істейді, бір бөлім басшысы 3 маман. Мына жерде бөлім басшысы іс-сапарда, мына жерде маман іс-сапарда, мына жерде Жұмағұлов Бекжан деген отпускіде ғой, иә? Еңбек демалысында. Жаңа сіз өзіңізде 8 қызметкердің 4-теуі жұмыс орнында дедіңіз, иә? Біреуі отпускіде екен ғой, Жұмағұл. 8-дің 2-і осында, 6-аудың біреуі отпускіде, 5-еуі іс-сапарда. Басшының жұмысшыларды түгелдеуі оңайға соқпадық. Дегенмен, инспекция қызметкерлерімен сұхбат құрдық, жұмыстарын саралап көрдік. Неге біз бір бөлімнің басшысына келіп отырмыз. Өзіңіз таныстыра кетсеңіз. Мен осы Жамбыл облысы орман шаруашылығы жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясының жануарлар дүниесі және аңшылық шаруашылығы деген бөлімінің бас маманы Нұртұрған Сұлтанбек Олжабай болам. Осы бөлімде бас маман қызметін атқарамын. Сұлтанбек мырза, дәл қазір қандай жұмыс жасап жатырсыз? Қазір мен таңда мен өзімнің жеке функционалдық міндетімде мемлекеттік қызмет көрсету, яғни халыққа, тұрғындарға. Бізде жаңа басшымыз атап өткенде 3 қызмет түрі бар. Аталған осы 3 қызмет түрінде күнделікті тұрғындарда мысалға біздерге өтінімдер түседі, нелер түседі, соларды мен тіркеймін, жауап беремін, заңдылығын тексеремін. Қазір де сол сияқты мысалға. Өтінімдер көп түсе ма, жиі түсе ма? Жиі түседі. Енді қазіргі таңда жылдың басында ең көп түсетін біздерде жылдың басында көп деген түседі. Қазіргі жылдың ортасында қарай аз түседі жатырмыз. Енді кез келген мекемеде әдеп уәкілі болады. Сіздерде кім әдеп уәкілі? Бізде әдеп уәкілі осы бөлімнің басшысы Ниязқұл Нұрғали Жұмаділов деген бар. Осы жануарлар дүниесі аңшылық шаруашылығы бөлімінің басшысы. Сол кісі әдеп жөніндегі уәкіл. Жалпы әдеп кодексін сақтай жұмыс істейсіздер ме? Әлде әрине. Әдеп кодексі бұзылған жағдайлар болды ма, тіркелді ме? Жоқ, ондай жағдайлар тіркелген жоқ. Өйткені әдеп жөніндегі уәкіл ай сайын, мысалы өзінің 90 сайын өзінің жиналыстарын, сауалнамаларын, нелерін жүргізіп отырады.
Енді Султанбек мырза, басшылықтың жұмысымен толық қанағаттанасыз ба? Әрине, толық қанағаттанамын. Я басшылық. Егер сіз осы аталған мекеменің басшысы болсаңыз, қандай өзгеріс енгізер едіңіз? Өзгеріс енгізгенде жұмысты жетілдіру сол жағына ғой, енді ең бастысы қазір де жұмыс өте тамаша, керемет жүріп жатыр. Енді бұдан да ары қарай жетілдіру мақсатында қазір ең негізгі мақсат, президент айтқандай, қағаз басшылықты жою, сол жөнінде ғой тікелей. Қазір қағаз басшылықтан арылып жатсыздар ма енді? Әрине, қазіргі таңда мысалға қағаз басшылық ондай жоқ. Әдеп кодексі сақталады, дей тұрғанмен инспекцияда заңмен міндеттелген әдеп кодексі жазылған маңдайша ілінбеген, себебі оған қаражат бөлінбеген деп түсіндірді басшы. Қабылданған әдеп нормалар біз әлі істеп жасап үлгерген жоқ, себебі біздің бухгалтерияда, кадрда, бәрі Астанада біз енді заказ бергенбіз. Тиісті қаражат әлі бөлінген жоқ дейсіз ғой? Ол себебі біз ұсынып береміз. Біз мысалға мынау рәміздерді жасап ілдік. Одан бөлек инспекция ғимаратын аралау барысында нысанда құрылыс жұмысы жүріп жатқанын аңғарды. Қалайда бөгде дыбыс жұмысқа кедергі келтірмейді, дейді мекеме басшысы. Бұл енді істелетін жұмыс қой, бәрібір істелу керек. Аса ондай бізге әсер етіп жатқан жоқ. Қызметкерлеріңіздің өміріне қауіп төніп жатқан жоқ қой? Жоқ. Құрылыс жұмысына көз жұма қарап, таныстықты әрі қарай жалғадық. Келесі бөлім орман және ерекше қорғалатын аймақтар. Бұнда бір бөлім басшысы үш маман жұмыс істейді. Қазір бөлім басшысы Алматыда іссапарда. Екі мамандар ауданға сапарға кетті, бір маман осында. Менің тікелей функционалдық қызметім осы орман саласының қызметтері, яғни өртке қарсы іс-әрекеттер, орман саласының барлық жұмысы. Алайда менің қызметімнен басқа, маған басқа қызметтер жүктеген. Бізде персоналды басқару қызметі орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі комитетіне орталықтандырылғандықтан кадр бөлімінің қызметін жүктеген. Бұл заң аясында жүктеліп отыр. Иә, әрине. Өйткені жаңағы маман сокращениядан кейін, сокращение қысқартылған кейін біздің орнымызды қысқартылып кетті персоналды басқару. Сөйтіп мына жақта талап етеді комитет, бізде бір адам осы атқару керектігін. Сөйтіп бұйрықпен жүктейді. Айта кетсек, дәл осы мекеме қоршаған ортаны бүлдірген азаматтарға айыппұл салып, тиісті шара қолданады. Қызметкерлердің сөзіне сенсек, инспекторлар мүлде пара алмайды екен. Кейбір айыпталушылар пара ұсынып жатады, ондай сәттер бастарыңызда өтті ме? Жоқ, ондай сәттер өткен емес. Біз қызметкерлерді іссапарға, рейдке шығатының алдында олармен инструктаж дейді, әдістемелік нұсқаулық жүргіземіз. Бізде журнал бар, сондай пара алмаймын, жаңағы әдеп кодексінің талаптарын сақтаймын деп, өздері сақтаймын деп іссапарға, рейдке шығатындарына бәрі қол қойып кетеді. Сөйтіп сондай инструктаждар жүргізіп тұрамын, алмаңыздар, болмайды деп. Сөйтіп ондай бүгінгі күнге дейін ондай мәселе болған емес. Ондаймен балдар, инспекторлар бастарынан өткізген жоқ. Тиімділігіне сенімсіз бе? Ол әдісін? Әрине, мен 2018-де жұмысқа орналастым. Содан бері ондай пара алу фактісі тіркелмеген. Орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясы елге қызметін дәл осылай атқарады. Хабар соңында мекеме басшысын тікелей эфирге шақырып, халық сауалына жауап беруге көндірдік. Ендеше, апта айналып тікелей эфирде жүздескенше көрермен.